Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Аяулым, Аяла Тамирис. Бұл бізде Ақтәте YouTube каналы. Егер әлі де тіркелмесеңіздер, тіркеліп, осы видеоны лайк басып кетіңіздер. Бүгін бізде осындай қағазбен ойнайтын ойын болады. Бұл ойынның шарты өте қарапайым. Бұны былай жібереміз. Қай тәттіге, қай жейтін затқа түседі, сол жейтін затты алып жейтін боламыз. Ал тәттілерді таныстырып кететін болсам, ең басында оңай болғандықтан мармелады. Екінші осындай M&M's. Мен бұның қарасын жақсы көремін көбінесе. Бұл жол кирашки. Және де тағы да M&M's, Рафаэлла, Топики және Чокопай. Чокопай емес па, Чокобалапан. Ай, Чокобалапан. Достар, мен өзім үлкен болғандықтан ойынды өзім бастайын. Тамикош, әрі лақтыршы. Şimdi. Шоколадный. Ал енді Аяланың кезегі, иә. Келесі кезек Аялада бізде. Вау, қай Мен аламын. Жетпей қалды, жетпей қалды. Тофики. Қайтадан басынан, басынан. Иә. Бірақ Өйткені ровно түспеді ғой Иә. еш жерге. Ал, давайте. Жай. О, О. болды. Ой, алсай. Аяла, ондай болмайды. Ойыншақты. Жарайды, берші соны, берші соны. Ал, ал. Так, кішкене жақынға бер, иә. Достар, бізде Тамикоштың көңіл күйі түсіп, ойнағысы келмей қалды. Біз енді Аяла екеуміз жалғастырамыз. Ай, Қазір там қайта бітін саған беріп береміз. Ал, давайте, тастаймыз ба? Я. Кеттік, ал, баста. Вау, топики. Иә. Ойыншақты тасташы. Ал енді Аяла. Мүмкін ең болмаса Аяла, шамал қаттырақ істе, махма. Бо, бо, бо. Мына Чоколапан кішкене жақындатамыз ба? Жеп қояды ғой ол. Ал, давай, Аяла. Вау, қайсысы? Чоко, иә. Ал, ал, болды. Ал енді, Аяла, кезек сенің. Мамама да Рафаэла ұтып беремін. Болды, Аяла, қолын тарта ғой, қолын тарт. Қазір кирешки ма? Менде зато үш зат болды, әлі екі зат. Ал, Аяла, давай, сен де ойна. Аяла, бар. Вообще, Енді екі зат қалып тұр. Ұтып ал, мынаны ұтып ал. Өзіміз жегіміз келіп тұрады. Ал, баста. Ой. Қисық, қисық болды. Аял, енді сен өзің, сенің кезегің. Рафаэла. Қазір ана вообще ойнап жүрсің. Енді Рафаэла мен Бонди ғана қалды. Давайте, түзу қазір. Енді Рафаэла мен Бонди ғана алып, достар. Рафаэла. Болды, енді Аяла. Аяла, бар, ананы түзулеп қойып бер. Аха, ал, Аяла, давайте. Менің қызым да Рафаэла ұтып алады. Маған Рафаэла ұтып алып берші. Болмай қалды. Бондиға жетіп тұр ғой зато онікі. Ал, Аял, давайте. Ей, ең соңғысын мен бүйтіп не істемей ақ қояйын. Неге не істемейсің? Давай, тегіс көр. Айтпасам, біреу. Жеткізбесең, тағы да Аяла істейді ғой, екеуің кезектеп істейсің. Давайте. Мама, Рафаэла. Ха, молодец. Ал енді кім не ұтты, көрсетеміз. Достар, бүгін мен ойыннан Топики, M&M's және Рафаэла ұтып алдым. Рафаэла маған бересің ба? Иә. Ал, Аяла күшті нелер ұтты. Ал, Аяла, көрсетші, не ұттың? Oyunda bitti. Аха, не ұттың, кәне, көрсет. Ол не бірінші? M&M's. Аха, өзі айтады ғой. Қой, сосын қойсай ана столдың үстіне, біртіндеп қойсай. Аха. Biraz Иә. Mami var. Аха. M&M's. Evet. Және шоко. Мынау мені опа көтер деп тұр. Мына тоже менің қолымда тұр, достар. Енді осындай біздің еңбегімізді бағалап, подписаться етіп кетіңіздер. Мама, это тебе, Рафаэла. Это тебе. Ой, рахмет. Мынау мені көтер дейді, и еще Тәуекелді көтеріп тұр. Мен қай жаққа көтермесем? Достар, бағана Тәуекелдің не істегенін көрсеңіздер ғой. Мына лампочканың мынаусын уже құлатып жіберді. Қайтадан іліп қойды. Ал, давайте, жейсіңдер ма енді? Иә. Жақсы, жейміз. Тамикош, бар, әпшенің қасына отырып ал, бар. Саған анандай шоколад. Қазір мен. Бар, Тамикошты қастарыңа жақындатыңдар. Мен қасыма отырып қой. Қатты екен ой. Алдында жаз, алдында Аялаға берген іші ше қатып қалған ғой. А, мынау жұмсақ секілді. Иә, бұл ана сыртында свежий несі. Ойыншық бар. Срогы осы айда ма жасалған екен. Ой, пакеттің бәрі шырын. Бұның ішінде күшті зат бар екен. Әкеш маған. Тыйым салады. Жай, жай, қазір, қазір береді. Маған берші. Қане, тыйым салғыш. Вау. Мама. Мә, сен ала қойсай, өзің ала ғой, жаным сол. Шаш төгіп. Мынаның андай вилкасы жоқ па екен, не ішінде? А, берші, Тамикошқа берші, жесін. Тәуекелге де біреу берші. Көрейік ішінде. Ішінде көрейік та. Ішіне ақша салып қойған па десең. Шашалек. Ау, жаным. Тәуекелге бер. Берші Тәуекелге біреу. Ақша емес бұл. Ақша салатын ғой. Ертең ақшаны жинап жүресің. Ма, Тәуке. Ал, бауырына беріп жатыр. Мә, достар. Кукуасы мынандай. Ей, онда кейін шығады ғой саған. Ол әртүрлі шығады ғой ішінен, Аяла. Бірде кукла шығады, бірде басқа нәрсе шығады. Мамам подарок не қойған. Басқа күшті зат шыға ма деп ойлап қалдым. Мен де. Әжелерский кошелек шықты. Әжелер сондайға тиынын, ақшасын салып алады. Сонда асыл көземсіз. Ашып жесеңдерші. О, Тами, сәл былай алып тұршы. Ана қыздың бетін бәрін жауып қалдың ғой. А, сөйтіп мә, тұрып жеші. ішін қарасаңыздаршы, достар. Сөйтіп тұр, ана жер бетін жаба бермеші, Аяланың, Тамикош. Ой, не. Ойбай, мынау да аузына тығып жатыр ғой, Аюка. Аю, мына отырсың қарасай. Чуни, Қоя тұр. чуни. Тамикош, өзі алып жесінші, өздеріне берші, өздері алып алып жесін. И коробкасіне салып қойсай, жөндеп. Тома. Пакетінен ал да, ана шетіне салып қойсай, орнықтырып, не істеп отырсың? Қайтып жеу керек екенін білмейсің ба, не? Бірінші рет жеп тұрсың ба? Бұрын жемегенсің ба, не? Жерін. Енді не дейсің енді? Ой, біз сыныптан үйінде де ұрып жедік қой. Не дейсің? Ішпен. Мә. Емнесін деп. Ау, күшті не адам. Ошо жаңғағы маған ұнайды ше. Соңындап кірсе бар. Ха, Тамикош. А, бері отыр. Жаным, қызым. А тут ой. Тәтті екен. Тамикош, маған да берші шоколадты. Оны жей бер, өзің жей бер, қызым. Айва, ана соғында басай. Мә, рас екен. Бағана свечамен бастаған ше. Мына Аялаға ше. Мереке, Аяла дегенің, ойбай, жаман ғой. Одан да бүкіл подарканы сол алады екен ғой деген рас екен. Маған өзім А, чоковалпан свежий екен. Әдемі. Қазір ашып көрейік. Ау, аузы тола өзінің, аузы тола. Ә, мен суымғаны ака бер маған. Бағана ойнап жаттың ғой. Әкеші ма? Суымды. Қайта шай. Ақынға қайта сал маған. Қазір. Ойбой, көкем ау.